Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер бар болса, армысыздар дейміз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Сұлтанов Нұрлан Темірбекұлы, Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің бизнес халықты бизнес дамыту бөлімінің басшысы. Студиямызға қош келіпсіз. Ең алғашқы сауал, мынау сіздерде көптеген өзгерістер болып жатыр дейді. Мынау сүйінші сұрарлықтай жаңалықтар бар дейді. Солармен қазір бөлсеңіз. Иә, бүгінгі таңда бізде жақсы жаңалық болып отыр. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде осы 31 наурызда директорлар кеңесімен бізде осы Ербол Досаевтың төрағалығы етуімен 3 сәуірден бастап счет ашқаны үшін бұрын ақылы етін, сол ақылыны алып тастады, комиссияны алып тастады. Ол не деген? Бұрын мысалға дейік 4 миллион теңгеге договорная сумма дейік, 4 миллион теңгеге ашқан счетқа 22 мың теңге алатын болса, қазіргі таңда ол комиссия 0. Тегін кез келген адам келіп аша беруге болады. Ең бастысы жеке төл құжаты болса, сонымен келіп банктің бөлімшелеріне келіп ашса болады. Жақсы. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан да көбінесе уақыт таппай бара алмай жүрген міне сіздердің мамандарыңыз, былайша айтқан кезде менеджерлеріңіз деп айтсақ та болады. Дәл қазір тікелей эфирде қонақта, сондықтан да сауалдарыңызды қойыңыздар. Ал сауалдарыңыз мынау тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне қатысты болу керек. Сондықтан да мүмкіндікті жіберіп алмаңыз дейміз. Енді айтыңызшы, қазіргі таңда ол 0% болған ол бір бөлек, қазір тағы бір өзгеріс, яғни сіз қандай да бір жағы есеп шот ашатын кезде, мысалы, көптеген мүмкіндіктер жасалынған дейді. Ол қандай мүмкіндіктер? Есеп шотты ашқан кезде, қазіргі таңда қазір есеп шот ашқаннан кейін бізде қазір интернеттен арқылы өзінің шотын бақласа болады. Интернетте ертең шот ашып болғаннан кейін, мысалға мен ақшамды салып тұратын болсам ай сайын, сол интернет банк деген бізде қызмет бар, сол арқылы мобильный приложениядан немесе интернет желісінен кіріп сол шоттың ақшаны және біздің банктің үстінен қосатын мемлекеттік сыйақы 2% пайыздық мөлшерлемеде банктың қосатын сыйақыларын көруге болады. Сондай бір тиімді жақтары бар. Одан кейін бізде интернет банкингте жаңағыдай біреулер үйінен, мысалы көп азаматтар үйінен шығамайды, сондай жағдайда болатын жағдайда сол интернет арқылы ақшасын аударып отыруға болады. Және де бізде қазіргі таңда осы басқа үлкен мекемелермен де келісімшартқа отырды. Ол мысалға бізде бір мекемелерге өтініш жасаса, бір азаматшамыз, осы халықтарымыз өтініш жасаса, біз сол жерге өзіңіздің кеңесші тобын жібере аламыз. Ол кеңесшілер тобы ол жерде түсіндіру жұмыстарын өткізіп, осы жылсу резервбанктың қандай тиімді жақтары, қалай үй алу жолдары, мемлекеттік бағдарламалардың тәртібі, оған қалай қатысу тәртібі, соның бәрін түсіндіріп, жаңағы жеке личный кабинетіміз, личный кабинетін ашып беріп, сол жерде қалай өтініш білдіру, жаңағы мемлекеттік қызметке соны және сол орнында осы банкке кеп, қазір бізде банкте очередь көп қой, енді барлық жерде қазір қай жерде барсаң да очередь. Қазір бізде осы банкте 55-ке жуық кеңесшілер тобы құрылған, ол өзінің біздің бөлімшеде қаралған. Оларды біз сол бізге егер де өтініш білдірсе, біз сол кеңес топтың сол орынға жібере аламыз, олар сол жерде түсіндіріп беріп, счетын ашып бере береді. Жақсы. Енді мынау пайыз төлемейді деп айтып жатырсыз, иә? Қаншадан бастап есеп шотты ашуға болады? Қанша теңгеден бастап? Енді минимальный дейміз, ең минималь 1 миллион 200 договорная сумма дейміз, ол договорная сумма деген сөз, ол үйдің алатын бағасы да. Ол көп адамдар шатастырады, ол 1 миллион ашсам, 1 миллион 200 ашсам, значит мен 1 миллион 200 жинау керекпін деген сөз емес. Ол договорная сумма. Ол қазір мысалға адамның салу ыңғайлығына байланысты. Мысалға менде мүмкіндігім бар 20 мыңнан 30 мыңнан ай сайын салып тұруға. Біреулерде мүмкіндік бар 5 мың 10 мыңнан салуға. Соған қарай біз жаңағы договорная сумма, жаңа депозит ашып береміз. Бірақ қазір депозитті бірден 4 миллионға ашып, аздан да салуға болады. Оған бізде ешқандай штраф жоқ. Ол өзінің жеке депозиті. Бір айды сала алмай қалса ше, мысалы? Ол ештеңе етпейді. Ол мысалы мен бір айымда сала алмай қалдым, или жылдың аяғында 60 мың айым түсіп, жаңағыдай ақшамды салып қойсам да болады, немесе біраз уақыттан кейін ол үй алмайтын, шешіп аламын деген жағдайда ол өз білетте, бұл өзінің жеке депозиті. Ал енді бұл қандай да бір өзгеріс болған қазір байқалып тұр, өйткені бұрын тек қана өзіңнің жағы
туысқаныңа, өзіңнің танысыңа ғана мысалы берілетін тұғын. А қазір сонда есеп шоттағы ақшаны кез келген уақытта өзің депозитіндегі ақшаны алуға болады ғой сонда? Болады. Былайда бізде банктар уровеньіне дейміз ғой, басқа екінші деңгейлі банктерде ол депозитті біздің депозитпен салыстыруға болмайды. Біздің депозит үй жағдайын жақсарту мақсатында ашамыз. Депозитті мысалға 1 миллион теңгеге ашып, ішіне бір 500-600 теңге жинап қойсам, мен оны 100 мың теңгені алып кете алмаймын. Мен тек қана келісім шартты үзіп, барлық сумманы алып кете аламын. Сондайды. Басқа деңгей екінші деңгейлі банктерде частичное снятие дейді ғой, бөлек-бөлек алып, бізде тек қана жабу керек те депозит солай. Бірақ енді депозитті ашқаннан кейін мен жабам деп жинамау керек, негізінде ертең үй алам, немесе үйге ремонт жасайым, төмен пайызбен несие алам, немесе үй жағдайын жақсартам, басқа да мемлекеттік бағдарламаларға қатысам деп ашып ақша жинақтау болса жақсы. Жақсы. Хабарласқан тағы бір алғашқы көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ба? Мен келген қонаққа сұрағым бар еді. Иә, тыңдап отырмыз. Жақсы, рахмет. Рахмет сұрағыңызға, өте орынды сұрақ. Мен жаңада айтып кеттім, Байтерек ұлттық холдингінің бас төрағасы Ербол Досаевпен 31-ші және директорлар кеңесшілерімен осы 31-ші наурыз күні шешім қабылданды. 0%-да комиссионный сбор 0% болуы. Кез келген адам аша береді. Бұл қаншалықты, қанша уақытқа дейін созылады? Бұл енді қазір таңда 30-шы маусымға дейін деп белгіленді, бірақ одан ары қарай созуы мүмкін. Себебі біздің басшыларымыз осы тегін ашу мақсатында осы халықтың жағдайын осыны қарастырып отырып, осындай нәрсені істеп отыр. Енді ары қарай созылуы мүмкін. Бірақ енді созылуы мүмкін деп жүре бермей, келіп шот ашқандар ертерек ашқан дұрыс. И салымды салу жаңағыдай салу жағынан оны қадағалаған кез келген уақытта келіп ақшасын салып жүре берсе болады. Енді айтыңызшы, барлығы енді салымшылардың саны өте көп шығар, иә? Шектеу өте көп болу керек. Енді салымшылар өте көп, ал бірақ енді үй салынып жатыр ма қазір? Үй беріледі ме жақын арада? Қалай беріледі үй оларға? Ең көп салған салымшыға беріледі ме? Мен қазір былай дейін, бүгінгі таңда біздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкта оңтүстік филиалында 46 мыңға жуық салымшымыз бар, 20 миллиардқа жуық сол салымда ақшамыз бар, және кредиттік портфеліміз 13 миллиардқа жуық. Енді бізде қазір салымшылардың көп болғанмен, ол жерде салымшылардың ол жерде ақшасына қараймыз да, себебі былай, біз ертең конкурс ұйымдастыратын кезде мысалы мемлекеттік бағдарламалар өте көп болады ендігі жылға. Бұл жылдың өзінде 2654 пәтерге жуық уже біз тараттық нұрлы жол бағдарламасымен. Енді бұл жердің қатысу тәртібі, кез келген адам қатыса береді. Біз социальный слойға бөлмейміз. Для всей категории населения барлық санаттағы адамдар қатысады. Ол жерде жаңағыдай көп балалы немесе инвалид немесе не деп бөлмейміз, мать одиночка деп бөлмейміз, бәрі қатыса береді. Тек қана счетында ақша салу керек. Балльная системада бал қалай есептеледі? Ертең мысалға дейік, 200 пәтерге жуық үйді біз тапсырыс жасасақ интернет сайтқа қоямыз, сол жерде 200 пәтерге мысалға 500 адам салымшымыз өтініш білдірді сол үйге қатысуға. Қатысқан кезде конкурсына сынау болады, кімнің балы жоғары сол конкурстан өтеді. Бал қалай есептеледі? Бал счетында қашан депозит ашылды, қанша ақша жиналды, и сол жиналған ақшасында 2% біздің банктің қосылған вознаграждениесі бар, 20% мемлекет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, кешірің, сөзіңді бөлетейін. Саламатсыз ба? Сіз теледидардың даусын кішкене бәсеңдетсеңіз. Саламатсыз ба? Тоқтамай айтыңызшы. Саламатсыз ба? Тоқтамай айтыңыз сұрағыңызды. Саламатсыз. Мен қояйын сенім сұрағым, мен жаңағы үй аламын деп неге байланыс үзіліп кетті, әлі де хабарласар деген сенімдеміз, бірақ біздің уақытымыз соңына таяп келеді, сондықтан үлгеріңіздер. Енді тағы бір айта кететін жағдай, осы нұрлы жол бағдарламасымен өзі екі бағытты жүреді нұрлы жол. Бағана мен айтып кеттім, 2654 пәтер берді. Бұл жер екі бағытты жүреді, ол бірінші бағыт Акимат арқылы, екіншісі Байтерек девелопмент арқылы. Акимат арқылы жүретін бағытта
558 пәтер 11 үйдің құрылысы қазір соғылып жатыр. Оған кез келген адам қатыса береді, шотыңыз болса болды, шотында ақшасы арқылы болса, сол өтініш білдіру арқылы өтеді. Ол осы осы жылдың тамыз айдың аяқ жағына қарай объявление береміз. Өтініш соған қарай білдірсе болады. Екінші бағытта Нұрлы жол бағдарламасы, Бәйтерек девелопмент арқылы ол жерде үй бар жоғына қарамаймыз. Кез келген адам қатыса береді, ол жерде қазір 2654 пәтер берді, енді келесі болашақта тағы болуы мүмкін, оны күту керек, бірақ осы бүгінгі жыл, осы жылға жаңағыдай планировать етіп отқанбыз, сол 558 пәтер, 11 үйдің құрылысы қазір әкім Нұрсат Бүлтек ауданында, облысының әкімі сол жақта болады. Одан бөлек қазір сіздер білесіз, елбасының тапсырмасымен қазір нұрлы жер бағдарламасы іске асырылып жатыр. Сол нұрлы жер бағдарламасы бойынша оңтүстік Қазақстанда енді жоспарлап отыр, осы 30 миллиардқа жуық ақша бөлінетін болса, үй құрылысы одан да көп болады. Себебі біз енді қазіргі таңда енді біз салымшыларды көбейтуіміз қажет. Салымшылардың қазір мүмкіндігі бар жақсы үйлерге, сапалы үйлерге өткізуге, себебі ертең үйдің тек қана құрылысын, несі сапасын бәріне әкімшілік міндетті қатты қадағалайды, фасадына қадағалайды, қазір сондай бір требованиялар қойып отыр. Сол үшін осы халқымызды осындай шот ашып ақша жинап, енді бұл жерде бұрын мынандай болатын да, голосование дейді да, объекті голосование. Мысалға ертең үйді соққаннан кейін, мысалы жеке компания, строительная компания, ол үйдің құрылысын бастағаннан кейін соны голосование жасаймыз біздің. Егер де вкладчиктерге сол үйдің құрылысы, сапасы және планировкасы ұнамай жатса, ол бермейді, келесі басқа да объектке беру. Сол голосование арқылы сол объекті ертең беріледі. Жақсы, ең бастысы менің түсінгенім, салымшылар мен сіздердің мынау менеджерлеріңіз өзара міндетті түрде байланыста болу керек, қашанда хабар алып тұру керек. Өйткені кез келген уақытта осындай бір жағы үйге өтініш беру сіздерде осындай бір не жүргізіледі. Бір айтып кеткен болама, мынау мен айтып отқам, қазір бізде салымшыларымыз бар ғой 46 мың. Енді қазір басқа да салымшыларымыз келеді, ертең шотымызды ашамыз, енді тегін ашылып, тегін деген нәрсе енді жақсы ғой. Бірақ енді ашылғаннан кейін ертең ақшасын салып жүрсін, содан кейін үйдің болған болмағанын мен естімедім, маған неге айтпады деген сұрақтар көп те туындайды бізде. Біз 46 мың вкладчик болғандықтан, біз официальный сайтқа, бүкіл бізде Жилстройизбек банктің осындай ережесі, ол біздің Жилстройдың сайты бар, официально новости деген раздел бол, жаңалықтар. Сол жерге біз үй болатын болса, сол жерге саламыз. Мен мысалы интернет желісіне айына бір екі рет болса да шотымды бақылаймын, қанша ақшам бар, жаңағы новости жаңалықтар, не жаңалықтар болып екенін қараса, сол жерде өтініш білдірулерді ашық деп жариялаймыз осындай районда десе, ол личный кабинетіне барып үйден шықпай жаңағыдай өтінішін үйге тапсыруға болады. Бір бөлме ме, екі бөлме, үш бөлме, соған қарай тапсырса еті болады. Жақсы, рахмет. Салымшыларыңыз көбейе берсін, баспаналы бола берсін, оңтүстік тұрғындары. Құрметті көрермендер, біздің сұхбатымыз осымен аяқталды. Арнадан алыстамаңыздар.